Сәлем, сайлау деп шулап қойдыңыздар ма әйтеуір? Қалай екен? Талқылайық онда. Бұл аптада ең көп талқыланған мәселе әрине сайлау. Бұл тақырыпта айтпай кетпесем болмайды. Сайлауға түсіп жатқандар, оларды бақылап отырғандар, оған қарсы шығып әділдік іздегендер, маған бірақ ой келеді. Барлық сайлау осылай өтетін сияқты. Әйтеуір бір наразы болады, әйтеуір біреу оны жоққа шығарады. Бақылаушы құқығын тапталды дейді, комиссия мүшесі олай емес дейді. Бірақ бұл жолғы сайлауда бірнеше бюллетень тастау сияқты бұрынғыдай видео аз болғанын байқадым. Байқасақ дамып келе жатқандаймыз, солай ма? Иә, мәжілістің төрінде отыратындарды сайлап тастадық сөйтіп. 3 партия өкілдері 3 фракция болып енді заң шығарады. Күні кеше олардың ант беру рәсімі өтті. Сондағы таңғалғаным ант бергендердің мынадай бір видеосы болды. Қазақстан халқына адал қызмет етуге, Қазақстан Республикасының халқы адал қызмет етуге, Қазақстан Республикасының тұтастығы мен тәуелсіздігін нығайтуға, оның конституциясы мен заңдарына қатаң депутаттың өзіме жүктелген мәртебелі міндеттерін адал атқаруға ант етемін. Мынадай бір ойым бар енді. Бұл кісілер 300 мың теңгенің төс белгісін тағып, 3 ауыз сөз қазақ тілінде сөйлей алмағаны қалай. Менің айтқаным кімге керек? Сөзді Жандарбек Бұлғақовқа берейік. Айтқанда да сүйектен өтір сөз айтыпты. Адал қызмет етемін дейсіздер, бірақ халықтың тілінде сөйлей алмай жатсыздар. Аяқ астынан сөз келіп қалса мен түсінем. Аяқ астынан бір сөйлей деп қалса сасып қалуы мүмкін адамның. Бірақ сіздерге ертең сағат осындайда, осындай жерде ант беру рәсімі өтеді деп айтатын мәтіндеріңізге дейін алдын ала берілді, берілмеді емес. Ол ақымақ адамға да түсінікті. Сол 3-4 ақ сөйлемнен тұратын мәтінді мыңқ быдық демей халықтың көзіне қарап шын жүректен ант беруге болатын еді. Мына тірліктеріңіз үшін сіздер ұялу керексіздер. Осы жаңалықтардан кейін, олаздай сайлаудан кейін ақын ағамыз жаңадан депутат болған Қазыбек Исаны әлдекімдер видеоға түсіріпті. Видеоға түсіргендер оның қонақ үйде мас болғанын айтқан. Содан басталды ырду, дырду, талас, тартыс. Бір нөпір жұрт ол кісіні арақ ұрттап ішпейді десті, бір нөпірі депутаттың мұнысы ұят болды деді. Сонымен не бопты? Мәжіліске барып мас отырған жоқ, не жұмысында мас жүрген жоқ. Қазыбек Иса ағамды енді танитын бір кісі де айтарым, кімнің де жеке өмірі болғаны дұрыс. Оған қол сұқпауымыз керек, ағайын. Ақжол партиясының төрағасы Азат Перуашевті енді пікір білдіріпті, қан қысымы көтерілді деді, дәрі ішті деді. Соның кесірінен болуы мүмкін делінеді. Ал енді осы тұста әлеуметтік желілерде, WhatsApp'та бір топ ер адам ат мініп ту өтеріп жүргені түсірілген видео тарады. Не болды ласқан жұрт, қаланың адамдары тіпті бір топ адам қалаға атпен келе жатыр екен деп үрейленді. Енді басынан бастайық. Бұл кәдімгі негізгі челлендж. Атауы менің туым, менің отаным. Бұл тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына орай ауылдан ауылға, ауданнан ауданға, қаладан қалаға беріліп келе жатқан челлендж. Оның аясында ерлер ат мініп, ту ұстап, түрлі патриоттық видео түсіреді. Челлендж ұйымдастырушысы тіпті қор жинап, мұқтаж жандарға көмек көрсетіп жатқанын хабарланды. Ал өзім көп отыратын Facebook желісінде бұл челлендж туралы бір байқағаным, көп жазба шыққан екен, оның ішінде сынағаны да, қолдағаны да бар. Тап бір ел экономикасы осы атқа мінерлердің кесірінен дамымай отырған сияқты сөйлегендер де бар. Боратпен салыстырғандар да шығыпты. Бірақ ел өзі қолдап, өзінен шығарып, жақсылап жасап жатса, рухымыз көтерілсе, неге қолдамасқа? Не сайып? Бір кісінің сол Facebook'те жазғаны қатты ұнап қалды. Ол айтады, диван батырлар, ту көтерген батырларды сынап жатыр. Рас әуе? Ал енді зейнетақы жинағының бір бөлігін алу мәселесіне тоқталайық. Әзірше тек БЖЗК сайтынан арнайы шот ашуға болады. Ол үшін бірінші зейнетақы шотыңызда қанша ақша барын біліп, жеткілікті шектен асатын, аспайтынын анықтап алу керек. Анықтаудың жолына тоқталайық. Бір ғана кабинет.npf.kz пароль сілтемесіне кіріп, ЖСН-іңізді жазып, сосын телефоныңызға келген SMS-тегі кодты терсеңіз, мынадай болып өз жинағыңыз көрінеді. Осы жерден жеткілікті шек бар болса, онда NPF қосымшасын жүктеп аласыз, арнайы шот ашуыңыз керек. Шынымды айтайын, менен лайфхак болсын сіздерге. Әуелде қосымшаға кіріп, жеке куәлікті сканнан өткізейін десем, құжатты танымай қойып, солай өткізе алмағам, шот аша алмай қойғам. Қазір түзелген білмеймін, бірақ өз басым мынадай бір оңай жолын тауып алдым. Компьютеріңіз арқылы NPF сайтына кіресіз де телефон соғу батырмасын басасыз. Сосын арнайы маманмен қосылып, шот ашып беруін өтінесіз. Бастысы веб-камера мен микрофоныңыз болуы керек. Болғаны сол. Ал шот ашып қойған болсаңыз, енді не істейсіз? Енді арнайы порталдың шығуын күтесіз.
Болжам бойынша ай соңына дейін дайын болады деп жатыр, бірақ нақты күні, айы, саны айтылмайды. Әзірше бұл жаңалық бойынша білуіңіз керек негізгі ақпараттың дені осындай. Жаңалық болса алдағы видеомнан күтіңіз. Осымен қысқа ғана шолуымыз тамам. Каналға жазылып, лайк басыңыз. Айтпақшы, бір айта кететінім, лайк басу тегін. Одан сізге ақша сұрамайды. Соны айтайын.